Ал болашақ экономистерді дайындауда жұмыс берушілердің талап ескеріледі. Яғни қостарап білікті маман дайындауында түрлі вебинарлар мен оқу бағдарламаларын жасайды. Бұл туралы бүгін Қазақ ұлттық университетінде өткен конференцияда экономика және жоғары бизнес мектебінің ұстаздары айтты. Бәсекеге қабілетті мамандар дайындауда шетелдік тәжірибелер де қолданылмақ екен. Конференция жұмысына Италиядан, Польшадан, Ресейден, Түркиядан қонақтар келіп қатысты. Біздің мемлекет басшысының жанында жұмыс жасайтын, және де өзге де түлектердің барлығын қатыстырып, осындай жақсы диалог алаңы құрылды. Конференция тек қана мәселелерді талқылауға ғана емес, сонымен қатар практикалық қандай да бір келісім шарттар, меморандум жасауларға да байланысқан. Эта конференция очень важная. Мұндай конференцияны жиі өткізіп тұру керек, өйткені осындай жиындарда болашақ мамандар көзге түсіп, экономистер қалыптасады. Бәсеке бар жерде сапа болатыны анық. Қазақстан мен Италиядағы студенттердің аяқ алыстары жаман емес, тек заман талабына сай мамандықты игерсе жеткілікті.